Күннің көзі күйдірсе де, қарыса да сан ызғар, бабалардан бізге қалған сырға толы сан із бар. Өтсе дағы керуен ғасыр, ел аузында сақталған, сыр бойында өшпейтұғын мынадай бір аңыз бар. Ел аузында сақталады, мұндай ғажап болған іс, естігенде көкейіңде қалай болмас толғаныс. Дарияға жақын маңда, өткен ерте заманда, сыр бойында мекендепті бір айбарлы жуан мойын жолбарыс. Қос күшігі болған екен, көз ашпаған жас әлі, жұрт көзінен паналапты қалың қамыс тасана. Сол қос күшік қас-қас басып, көтерген соң бауырын, ертіп алып сол жолбарыс суға қарай асады. Суға келіп бас қояды, алдыменен анасы, тәтті судан жұтып жатты қасында екі баласы. Бір кездері көтеріліп су астынан нән жайын, апыр-топыр болды лезде дарияның жағасы. Қос күшігін бірдей жұтып, құйрығымен қақты да, сөйтіп сүңгіп кете барды, су астына батты да. Жолбарыс та іле шала қойып кетті ау артынан, сәлден кейін демі жетпей атып шықты ау жағаға. Жолбарыстың өтіп жатты қайғыменен сан күні, мазалайды жанды қоймай жолбарыстың таң нұры. Қайғы қасірет ішін өртеп, кек алмақшы болды да, жатып судың жағасында нән жайынды аңдыды. Үшінші күн өтіп тағы, күн сәулесі өрілді, әлі жатыр аш жолбарыс ызаланып өкірді. Бір кездері ылайланып дарияның жиегі, су астынан нән жайынның қыр арқасы көрінді. Жолбарыс та ыңғайланып, күшін салып сақ тұрды, жыртқыш қойыл өз басынан өткізген көп тапқырды. Ыршып түсіп нән жайынның арқасына тісін сап, жұлып алып су ішінен жағалауға лақтырды. Су маңында сұлап түсіп, жатыр өмір тұншығып, Сырдария кетті ол да көзін салып күрсініп. Осы екен ғой ұрпақ үшін тайталасқан тағдырың, осы екен ғой құрып қалғыр тез бітетін тіршілік. Айналаға аянбастан төккен шақта таң нұры, нән жайынды басып жатып соңғы демін тұндырды. Өзі дөлді ол өйткені лақтырғанда жайынды, ауыр салмақ жолбарыстың омыртқасын сындырды.